Құдай ай, бері келіңіз. Ей, ей, бері кел. Түсіріп алыпсың ба, не? Рұқсат сұрамайсың ба адамнан? Сержан мырза, Сержан мырза. Жаңа пост, жаңа офис. Жаңа постты көбісі колл-центр, филиал немесе склад деп ойлайды. Ал қазір сіздерді жаңа посттың жүрегімен таныстыратын боламын. Ол менің артымдағы IT командасы. Кеттік. Жүріңіздер, сіздерді күшті, керемет кісімен таныстыратын боламын. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Өзіңізді таныстырып жіберсеңіз. Менің есімім Бекзада. Бекзада, мен сізге бір екі сұрақ дайындап қойдым. Соны, соған жауап берсеңіз, иә. Көбінесе қай маркетплейстен тауар тапсырыс бересіз? Таобао. Таобаоны жатқа білесіз, иә? Қалай тапсырыс беру керек екенін? Примерно, иә. Жаңа посттың ұраны болса, ол қандай болар еді? Мүмкіндіктерді барлығына жеткіземіз. Керемет. Неге жаңа посттың түсі жасыл? Жасыл мен өзімнің ең сүйікті түсім. Ол не үшін десе, адам қараған кезде ол түске тыныштық береді, сенімділік ұялатады. Тағы сол сияқты түстермен өзім байланыстырамын, то есть мағынамен. Егер жаңа пост супер қаһарман болса, ол қандай болар еді? Қандай супермен болар еді, а? Флэш. Қандай? Флэш? Неге флэш? Себебі тез жеткізеді. Жаңа постта қандай қызмет атқарасыз? Жаңа постта мен IT project менеджермін и жаңа пост project менеджер. Рахмет. Саламатсыздар ма? Не болып жатыр мына жерде өзі? Саламатсыз. Бері келіңіз. Ей, ей, қаш, қаш бар. Ей, бері келейін. О, Түсіріп алыпсың ба, не? Ей, айт, рұқсат сұрамайсың ба адамнан? Саламатсыз, қалыңыз қалай? Жоқ, жақсы, жақсы бәрі. Бәрі өте андай бізде скромный адамдар да жаңа постта, көрдіңіздер ме? Ұялшақ адамдар. Ассалаумағалейкум, аға, қалыңыз қалай? Жақсы. Жақсы ма бәрі? Арбасып отырмын негізі біраз. Не істеп жатсыз, аға? Не, қандай проблема болып отыр? Айтуға уақыт жоқ қой. Тиіспей ақ қояйық, жұмыс істеп жатыр ғой. Ассалаумағалейкум. Жаңа постта соңғы берген тапсырысыңыз қандай? Жаңа постта статистикасын құрастыру керек. Не болып жатыр мына жақта? Не болып жатыр мына жерде өзі? Заказдар бойынша. Көрсек, көзіңді ашып, кино болып жатыр, кино. Қандай тапсырыс бердіңіз соңғы? А, тапсырыс па? Иә. Таобаодан заказ бергем. Таобао қандай тапсырыс бердіңіз? Телефонға қойып қоятын подставка. Көрсетесіз бе? Не, осыны алдым. Мә, күшті ғой мынау. Иә, анандай не жабысатын нәрсесі бар, бәрі бар. Мына қанша теңгеге алдыңыз? 2,5 теңге алдым. Жоқ, қай маркетплейс, мысалы, өзіңіздің көңіліңізден шығады? Енді бес маркетплейс бар ғой бізде қолданатын Мен Қазақстанда. өзім көбісін қолданып үлгермедім. Тек қана Таобаоны қолдандым. Уақыты бойынша келу, доставкасымен бәрі жақсы екен. Жаңа посттың супер қаһарманы болса, ол қандай болар еді? Ол жасыл плащ киген, жасыл маскасы бар, үстінде «Жаңа пост» деген жазуы бар қаһарман болушы. Оның күші қандай болар еді? Оның күші тез тапсырыстарды алып келе алады дағы, сода болушы еді. Өзі Таобаоға ұқсайды өзі, ана Таобаоның логотипі знак бар ғой, қара, қарашы. Рахмет. Ең күшті бір кісі бар, жүріңіздер, сонымен таныстырып көрейін. Достар, мен сіздерге келе жатырмын. Әсет қашып кетті, әне қара. Әсет легенда деген кісі ғой. Қадыржан мырза, қалыңыз қалай? Қадыржан аға, тартпасын, түсірме деп айтсаңшы. Менде бір сұрақ: соңғы тапсырысыңыз қандай Қытайдан? Пиндодо. Пиндодо не бердіңіз? Білмеймін, бір жейтін нәрсе. Жейтін нәрсе? Иә, корейский лапшаның бір несі. Корейский лапша? Иә. Жаңа посттың түсі неге жасыл деп ойлайсыз? Неге сары емес, неге көк емес, жасыл? Неге жасыл? Иә, неге жасыл? Ә, ойламаппын. Мына жерді кесіп тастаймыз, кесіп тастаймыз. Супер қаһарманы болса, тауарды ұшып жеткізетін шығар мүмкін. Тауарды ұшып жеткізетін. Иә. Сіз бұл компанияда қандай қызмет атқарасыз? Фронтенд team leader. IT саласында? Иә, IT, иә. Жаңа пост приложениесіне жауап бересіздер, иә? Иә. Бұл Баян, қалыңыз қалай? Жақсы. Кім болып жұмыс істейсіз? IT project manager. Көп екен, иә? Сіздер қанша адамсыздар вообще? Біз көппіз. Жоқ, бауырларым, біз мыңбыз. Көпсіздер, мыңсыздар ма? Қандай тапсырыс бердіңіз? Темудан бердім сумка. Қандай сумка, көрсетіңізші, пожалуйста. Келмеді әлі. Жоқ, енді суреті бар шығар. Неге? Нет данных деп. Нет данных дейді. Мына жерде де былай кәдімгі дәу қайшымен кесті былай. Құдай ай. Мынандай сумка Темудан тапсырыс беріпті. Бағасы 2519 теңге. Ертең киіп келесіз ба? Енді келген кезде тоже түсіріңіздер, белгілеп қойыңыздар. Алтындай ардақты, күмістей салмақты біздің Асеке. Ассалаумағалейкум, Асеке мырза. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Мына кресло майысып кетті ғой. Құрметті басшылық, Әсет мырзаға новый темірден құйылған кресло керек. Соңғы тапсырысыңыз қай маркетплейстен болды? Амазон. Соңғы тапсырысыңыз қай маркетплейстен болды? Амазон? Ей, сен! А? Мұны бұл кісіні бірдеңке қылсақ, қалай болады? Сержан мырза, Сержан мырза, өткізіп жіберейік. Жиналысып отыр екен. Бұл жерде бізде продукт менеджерлер отыр. Жаңа постта жалпы жұмыс істей бермейді адамдар. Жұмыс барысында шаршаған кезде осындай IT командаға арнайы теннис столы бар. Осы жерде ойнап, адамдар бойын түзеп, сергітеді, миын тынықтырады. Келесі кездескенше! Енді апта сайын осындай видео шығарып тұратын болады. Жаңа пост, жаңа офис деген. Сіздермен болған Нұрдәулет.